Нұрислам Өзбекстан және Америка құрама штаттарында өткен әлем чемпионатына қатысқан болатын. Бірақ палуан үздік бестікті түйіндеп, жеңіс тұғырынан көріне алмады. Ал Будапештегі байрақты додаға нағыз бабында аттанды. Себебі осыған дейін ол Азия чемпионатынан алтын олжалаған болатын. Көптен күткен әлем чемпионатының медалі Нұрислам Санаевқа үлкен рахмет. Алда Нұрислам осындай жеңістермен біздің халықты қуанта береді деп ойлаймын. Нұрислам артынан еріп өзіміздің қарадамалақ балдарымыздың өсе беретіне сенімдімін. Енді барлықтарымыз күтетініміз әрине олимпиададан жеңіс. Нұрислам сол үлкен жеңіске жақсы дұрыс жолмен келе жатыр. Сәттілік. Нұрислам Санаев шын айтқанда өте еңбекқор палуан. Ол таңертең ерте тұрып жаттығады. Физикалық тұрғыда мына функциональность оның кешегі күрескен кезде финалдық ақтысында Арман Қарай тағы оның запасы болды. Әлде де 6 минут күресетіндей. Биыл енді жақсы дайындықта болды. Оқу жату жиындарында болды. Әр халықаралық жарыстарға барды, өзін көрсетті. Нұрисламның бұл әлем чемпионатындағы жолы жарқын жеңістермен есте қалды. Қарсыластарының бәрінде айқын басымдықпен жеңіп, жартылай финалда мықты деген ақш палуанының өзін 11-0 есебімен тізе бүктірді. Ал финалдық бәсекеде ресейлік Заур Угуевпен белдесті. Белдесудің аяқталуына 13 секунд қалғанда төрешілердің ресейлік спортшыға бүйрегі бұрып, жоқ жерден Нұрисламға ескерту берді. Нәтижесінде жерлесіміз қолда тұрған алтыннан айырылып, күміс медальді қанағат тұтты. Күміс медаль алып келді. Күміс медалінің өзі алтындай, себебі алтын медальға қалай күрескенін бәріңіз де көрдіңіздер. Бұл жеңілген жоқ. Схваткіні жүргізді, артында ел бар екен, Ақтөбе бар екен деген, Қазақстан бар екен деген дәлелдеп, бұл біздің туды көтерісі келіп еді. Бірақ енді бір себеппен Ресей үлкен ел ғой, соған берді, шынын айтқанда. Финалды орыс баламен көресін, сол жас бала. 23 жаста. Ну, ойландым схватканы, мен болды деп. Сөзін судьялар кішкенде солай болды. Спортшының ендігі мақсаты Астанада өтетін әлем чемпионатынан алтын олжалап, Токио олимпиадасында биік тұғырдан көріну. Есет Қаниев, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.